Енді қазір назарларыңызға тағы бір графика ұсынайық. Онда нақты біздің елден Қазақстанға және өзге елден бізге қандай тауарлар импортталатыны, экспортталатыны көрінеді. Кедендік одақ мемлекеттеріне Қазақстанның экспорты қазір назарларыңызға. Ол жерде минералды азық-түлік 46.2%, металл және одан жасалатын өнімдер 26%, химиялық өнеркәсіп өнімі 12.4%, ауыл шаруашылығы өнімдері, азық-түлік тауарлары 5.8%. Мен бұл жаңа біз айтып отқан нәрсе. Енді Қазақстан Ресей мен Беларусьтен әкелінетін тауарлар мінекей. Көліктер мен құрылғылар 32.9%, химиялық өнеркәсіп өнімі 13.8%, минералды өнімдер 13.4%, металл және одан жасалатын өнімдер 12.6%. Жалпы алып қосарларыңыз бар ма? Осыған қатысты айтып. Бұл жерде түсінікті болып тұр. Біз шикізат күйінде шығарамыз, соны дайын тауар күйінде бізге әкеліп жатыр. Жаңа мысалы металл өндіреміз, а металдан олар жаңа автокөлік, автобаз, өздерінің машиналарын жасайды да бізге 100 есе, 200 есе қымбат сатады. Азық түлік мәселесін көрдіңіз ғой жаңа, 5-6%. Ол деген ауыл шаруашылығы төмен сияқты. Ауыл шаруашылығы өзіне экспорт 2 есе, бізге импорт келетіні 12%, а біз жіберетініміз 5-8%. 5-8%. Енді ауыл шаруашылығы үшін әжептәуір кемшілік сияқты. Ауыл шаруашылығын қараңыздар. Мысалы, оңтүстіктен нені жүнді алады да, жүнді алып кетеді. Килограмм бір, қателеспесем, 100-200 сом төңірегінде болуы мүмкін. Барады да бізге нәски тоқып, немесе жиде тоқып, өзімізге 1000-2000 теңгеге сатады. Жаңағы сол айтып отырған мәселенің бәрі. Яғни бізде қамтамасыз ету емес, өндіруші елге айналу керек дейсіз ғой. Енді тағы да мынау қазір соңғы кездері білесіздер, өткен жылдың ең бір өзекті тақырыбына айналды десек болады, санкциялар. Ресейдің Ресейге батыстан жасалып жатқан санкциялар. Енді қазір Евразиялық экономикалық одаққа кірдік. Енді оның сіз айтып отырған жаңағы кемшін тұстары болғанмен оның пайдалы тұстары да бар. Бірақ дегенмен қазіргі жағдайда, қиын жағдайда осы одақтас елдер, серіктес елдер осы қиын, енді ол Ресей ол жердегі ең негізгі ойыншының бір ретінде саналады да. Себебі бүткіл экономиканың басым бөлігі сол жаққа есептелініп жасалынып отыр да бұл жерде. Енді қазір одақтас елдерге аяғынан нық басып кету үшін, одақты ары қарай ертең күні тығырыққа тірелмеу үшін не істеу керек? Ары қарай дамыту үшін осы жағдайда, қазіргі жағдайда. Бұл жерде одақты қазіргі таңда қатты дамыту үшін, немесе одақтың негізгі құрылған мақсаты жаңағы Ресейге санкциялар жүргізіліп жатыр ғой. Сол санкцияда Ресей жалғыз емес, яғни біздің де одақтастар бар деген бір саяси жауап болып тұр да. Екінші тараптан бұл Ресейдің өнімдерін өткізу жолы болып тұр. Өйткені жаңағы санкцияның кесірінен көптеген кәсіпорындар өзінің тауарын шетелге шығармай қалды. Ал бірақ оларды өткізу керек. Ал өткізу үшін біз Ресей жылдам одақ құру керек та, пайыздық төмен ақысымен науығы, яғни салықтар төмен арқылы Қазақстанға жол табу. Енді ол енді Ресейдің бүгінгі шешімі деп айтайық десек, бұл бұрыннан ұсынылған дүние емес пе? Бірақ қазір қабылдады ғой. А неге соны бір 3-4 жыл бұрын қабылдамады? Немесе мынау кризистан кейін, дағдарыстан кейін неге қабылдамады? Сондай сұрақ туындайды да бұл жерде. Бұл жерде де сәл саяси дүние бар. Саяси дүние бар. Жаңағы одақтас өздеріміз бірігіп, мынау Еуропаға, Америкаға, Қытайға біз өзіміз бір державамыз деген сияқты, біз өзіміздің бір экономикалық күш алмастыру. Жаңағы өзінің соңғы жаңалықтардан білесіздер, қазір таңда екі мемлекеттің арасындағы тауар айналымы доллармен емес, яғни екі елдің валютасымен жүргізілетін болып табылады. Мысалы, біз сататын болсақ, теңгеге сатамыз, аналар теңгеге сата алады. Біз ана жақтан алатын болсақ, рубльге аламыз. Немесе Қытайға юаньмен аламыз деген сияқты. Осындай дүниелер алғаш еніп келе жатыр. Бұның бәрі мен ойлаймын жаңағы. Бұл да биылғы жылдың бастамасы. Биылғы жылдың бастамасы осыдан осы жыл соңында қабылданып, қазір іске асып отқан. Бұл 6 мемлекет кетіп болған. Жаңағы тек қана кірмейтіні Еуропаға одаққа, бұл тек қана Қытай. Бір шетінен бұл да дұрыс экономика, өйткені доллар қазір білеміз әлемдік нарықта өзінің позициясын жоғалтып келе жатыр. Жалпы мақсаты экономист ретінде сіздің осы жерде бір пікіріңізді білгім келіп отыр. Көп шетелдік басылымдар Евразиялық экономикалық одақты евроодақпен бәсекелес деп есептейді. Ал кейбіреулер керісінше бір-бірінің қарым қатынасын, байланысын бір-біріне деген есігін ашық ұстау керек дейді. Сіз қалай ойлайсыз? Негізгі бір шетінен ол кез келген одақ бірінші құрылғанда бәсекелес ретінде құрылады да міндетті түрде. Екеуінің бәсекелестігі теңеген кезде екеуі бір біріне коридор ашады. Екеуі бір біріне теңеседі да, өйткені екеуінің бір біріне үйренетін дүниелер болады, нәрселер бар. Енді ол қай жағынан қарастырсаңыз да, біз бірінші жағдай қазір ол бәсекелес мақсатында, яғни осы мемлекеттер күшею мақсатында құрып отыр. Бірақ өкінішке орай жаңағы бұл жерде одақтың өте жақсы болар еді, егер де бәрі бірдей тең болса. Бұл жерде тең емес қой енді.
сізге сұрақ қойсақ, отандық компания ретінде, енді рубльдің құлдырауы, ол түсінікті жағдай, отандық кезгер компанияға оңай тимей тұрғаны, е? Енді сіздер оның қазіргі жағдайда пайдасынан гөрі зияны басым, себебі сіздердің тауарларыңыздың балама түрін ресейлік тауарлар келіп осында жаулап атыр, е? Төмен бағада. Осыған байланысты не қандай шешім қабылдадыңыздар, қалай қорғанып жатырсыздар, қандай бәсекеге сай болу үшін не істеп жатырсыздар, бағаны түсірдіңіздер ме, әлде төмен бағада шикізат алып жатырсыздар ма, қалай бұл мәселені шешіп жатырсыздар? Енді мұны айтатын болсақ, біз Ресеймен былтыр келісімшарт қойған кезде біздің өзіміздің төмен бағаны қойдық. Төмен бағаны қойдық. Енді Ресейдің қазіргі уақытта бізбен ешқандай ол қиындық түсіп жатқан жоқ. Ресейдің рубльді құлдырауына қарағанда біздің өзіміз келісімшартқа қойған бағамен сонымен қазір жіберіп жатырмыз. Ал енді шикізат туралы болса, қазір енді біз өзіміз Ресеймен келісіп, бізде мынау тамат өнімдеріне темір қақпақтар жапанкеге, одан кейін пластикалық қақпақтар жаңағы кетчуп өніміне, сонымен қазір келісіп жатырмыз, келісімшарттамыз. Біз енді алдында оның бәрін, шикізаттың бәрін Қытайдан алатынбыз. Енді соны импортты қысқартып, қазір сол одаққа шықпақпыз. Жаңағы шикізаттарды көбірек. Сол тиімді болады деп. Мақсат, енді өзіңіз білесіз ғой. Енді көріп отырсыздар ма, жаңағы осы рубльдің әсерінен біздің отандық өндірушілер қалай әсіреп отыр. Яғни ол кісілер сапалы жаңағы өнімдерден жаңағы несін төмендетіп отыр. Шығынын төмендетіп отыр өзінің. Себестоимостьін, өзіндік құнын төмендетіп отыр да. Бұл әрине дұрыс емес. Осы мәселеде мен қатты бір айтқым келіп отырған нәрсе, мысалы бізде кәсіпкерлерді қолдайтын ұйымдар көп қой. Yeah. Мысалы, ұлттық қауымдастықтар бар, мысалы, yeah. даму қоры бар, соның ішінде кәсіпкерлер палатасы бар. Yeah. Сол кісілер қайда қарап отырды? Сол кісілер неге айтпасқа, біздің отандық өндірушілер мынандай зардабын шегіп жатыр. Yeah. Оларға көмектесу керек. Мысалы, заң қабылданды, анау Алматы қаласы бойынша, Астана қаласы бойынша жаңа шиповный дөңгелектермен жүруге болмайды. Бірақ шиповный дөңгелек сатып алып келген кәсіпкерлер көп қой. Yeah. Олар қайда жібереді? Олар оны не істейді? Осы мәселелердің бәрін қазір тек қана мысалы біздің отандық цинказ емес бұдан зардап шегіп отырған, бәрі зардап шегіп отыр. Құрылыс заттарын да тура солай, құрылыс заттарын өздерін де жаңағы сатушылар, өндірушілер де шегіп отыр. Мысалы анау кірпіш өндіретіндер, мысалы Ресейден кірпіш, керамика мысалы өнімдері, олар арзандап жатыр да, біздің отандық өндірушілердің тауарлары өтпей жатыр. Енді сол кісілер мысалы палаталар құрылды ғой, солар кішкене бір ауыз сөз айтса болады, осындай болып жатыр нарықта. Үкіметке хат жазып, біз осыны не істейміз деген сияқты дүниелерді. Ол жоқ дейсіз ғой. Ол енді білмеймін, бар да шығар, бірақ көрінбейді, нарыққа пайдасы келіп жатқан жоқ бізге. Енді мақсат бүгін жаңалықтан десіп жатамыз ғой, рубльдің үш теңгеден де тарихта бірінші рет үш теңгеден төмен түсіп кеткен. Бұл да енді ертеңгі күні осы жағы сескенерліктей жағдай бұл. Бұл да қорқынышты жағдай сияқты ғой. Жағдай болып табылады. Өйткені жаңа айтып тұрмын ғой, қарапайым ғана өнімнің бағасы түсіп жатыр. Өнімнің бағасы түсіп жатыр, мынау қарапайым өзіміздің алып қойып тапсайық, кружканы алып қарайық, бұның өзінің бағасы түсіп жатыр да. Қазақстандық мысалы 500 теңге өндіретін болса, мынау баяғыда 300 теңге тұратын болса, мынау өзі төмендеп 250 теңге тұрып жатыр қазір Ресейдің өнімі. Сондықтан әрине қиындау. Енді бұл жерде мемлекет тарапынан түгел мынау нені өзгерту керек та, курсты бар ғой, соны ұстап тұру керек та, бес қып төмендетпей ұстап тұру керек еді дейсіз. Немесе бір жаңағы девальвация мәселесі де көп айтылып жатыр. Бұның бәрі мемлекеттің тарапынан белгілі бір жүйеге орнатылу керек. Мынау енді еуразиялық экономикалық одақ барысында жаңа барлығымыз көріп отырмыз ғой, еңбек күшін еркін пайдалану мәселесі қарастырылған. Яғни кез келген елде барып біздің отандасымыз барып жұмыс істей алады. Енді осы тұрғыда қалай ойлайсыздар, жалпы 4-5 мемлекет мүше болайын деп отыр, көбіне қай мемлекетке еңбек күші ағылады деп ойлайсыздар? Бағанан бері бізде жалақы оларға қарағанда жоғары деп жатырмыз. Сіздерге жалпы сол Ресеймен, Беларусьтен, сол жақтан жаңағы білікті мамандарға жетпей, әлде сіздер сол жаққа кетіп қаласыздар ма, сол жақтан қалай ойнап тұр? Жоқ, енді ол сұрағыңыз дұрыс, бірақ енді өзіміздің Қазақстанда, енді басқа да Москвадан, Мәскеуден болсын, басқа да шетелден болсын, оның керегіне өзіміздің бар ғой, жұмысшылар бар, біздің қаншама мынау жұмыс жүргендер бар. Бізде қазір барлығы өзіміздің өнімді істейтіндер қазақстандықтар. Енді 5-6 ай Қытай жұмысшылар бар, енді олар жаңағы техника құралдарға қарайтындар, инженерлер дейміз Қытайдан. Қалғандардың бәрі өзіміз қазақстандықтар. Ешқандай бізде Украинадан, ешқандай
Мәскеуден алып атқан жоқпыз. Бұл жерде былай ойларыңызды қорытындылап, кішкене уақытты тәмамдап қаптық, кішкене ойларыңызды қорытындылап жүрсеңіздер осыған байланысты. Бұл жерде жаңа жұмыс күшіне тікелей келетін болсақ, мысалы өзім Мәскеуде оқығанда, бұл жерде Мәскеуде жұмыс істейтін әр ұлттың бар. Мысалы өз Беларусь, Украиндықтар көбісі, қазақтар жоқ, мына қырғыз мемлекетінен көп адамдар жұмыс істейді. Енді жұмыс күші бұл жерде қатты өзгере қояды дегенге мен өзім жеке өзім сенбеймін. Өйткені барлық мемлекеттің, мысалы шыны керек, біз Ресейден үйренейік дейді да, Ресейден үйренетін дүниеміз қалмады. Олар қолданатын технологияны бізде қолданамыз. Оларда бар инженер, бізде де бар. Біз егер одақтас мынау Германиямен болатын болсақ, мен түсінетін едім. Бізге болады, үйренуге болады деп ше. А біз бірақ әрі ол жұмыс күшінде мынау өте қатты не істемейді. Бізге шет елден келіп бәрі жұмыс істемейді. Жаңа сіз айтып отқан орташа жалақының өзі қалай есептелінеді? Сіз мынау қарапайым мұғалім бар ғой, жұмыс істейтін, немесе ең төменгі жалақы бізде Қазақстан Республикасы бойынша 29 мың теңге ғой. Енді ең жоғары жалақы ол бізде ана мұнай компанияларында істейтіндер. 1,5 миллион батыс Қазақстан мысалы 200, 400, 500 мың алатындар адамдар. Соны алады да ортасын көрсетеді да. А бірақ ол жалақының орташасын бәрі алып отыр деп жатқан дүние емес қой бұл жерде. Түсініп отырсыз ба? Бізде жаңағы 10% бай адамдар, 10% орта тап адамдар, 80% кедей адамдар да әлемдік стандарт бойынша есептейтін болсақ. Енді 80% жаңағы сіз айтып өткен 102 мыңды алып жатқан жоқ. Мысалы 100-ден асқан мыңды. Сондықтан бұның өзі статистиканың өзінде қарау керек та, бұл қаяқтан шығып жатыр, не үшін бұлай деген сияқты. Ал жаңағы есепте ол дұрыс емес. Бүгін студияға келіп, қонақ болып, өздеріңіздің ойларыңызды айтқандарыңызға үлкен рахмет. Бүгін біраз мәселені қамтығандай болдық, Еуразиялық экономикалық одаққа байланысты. Бұл тақырып, яғни бүгінмен аяқталмайды. Алдағы уақытта тағы да жағдайларға байланысты бұл тақырыпта кеңінен отыратын боламыз. Жалпы қандай жағдай болмасын, енді одаққа кіруін кірдік. Енді қазақта жақсы сөз бар ғой, қайырым берсін деген. Тек бұл Еуразиялық одақ біздің менің ойымша сол отандық кәсіпкерлердің дамуына өзінің септігін тигізеді деген ойдамыз. Құрметті көрермендер, бүгін біздің студияда экономист Мақсат Серәлі мен Синқаз компаниясының өкілі Сабит Қаржалбаев болды. Келесі аптада көріскенше, күн жақсы.